Армысыздар, құрметті спорт серғауым, эфирде «Спорт Тайм» хабары және оның сұнушы Мұрат Мұқашұлы. Біз бүгін Қаратал ауданы Үштөбе қаласындамыз. Ал хабарымыздың бүгінгі кейіпкері бокстан ел чемпионы Ертуған Зинуллинов. Біздің кейіпкер туған жерінің нағыз батыры. Бұлай дейтініміз, Ертуған Қаратал ауданының боксшылары арасында 25 жылдан кейін ел чемпионы атанды. Соңғы рет мұндай жетістікке 1995 жылы Михаил Юрченко жеткен болатын. Сөйтіп ширек ғасырда үлкен ерлік жасаған Ертуған туған жеріне Қазақстан біріншілігінің алтынын сыйлады. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Балалар, міне бүгін біздің чемпионымыз Қазақстан жеңімпазы биылғы өзіміздің осы жердің оқушысы осы Ертуған білесіңдер, осы залдан шыққан. Сендер сияқты кішкентай боп келген осылай. Ол Алматы, Астана қалады, Астана біздің Астанадан емес. Тараз, Шымкент емес. Осы Үштөбеден ғана шықты. Көрдіңдер ме? Үштөбеден де шығуға болады. Чемпион болуға болады. Ертуған, не істеу керек оны чемпион болғанға? Көп еңбектену керек. Жаттығулар жасау керек, аянбау керек қолдан келгенше. Сол өзіміз сол ағаларымызға қарап өстік қой бізде. Айдос Жеңгелбаев, Рома Шегірінов соларға қарап бізде осылай тұратынбыз сол кезде. Боксшылар сияқты боламыз бізде. Олар неше түрлі жарыстарға барып, чемпион болып, Қазақстанға чемпион болған кезде бізде қарап, таң қалып жүретінбіз де. Соған жетеміз деп бір күні. Сол осыған жеттік, Аллаға шүкір. Енді ары қарай да жұмыс істейміз. Сол сияқты сіздер де қолдан келгенше жұмыс істеп чемпион бола беріңдер. Чемпион боламыз ба? Иә. Yeah. Вот, дұрыс енді. Так, Дамир, бастап, тренировка. Я, да, да, да. Строй, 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 мен. Сүрлім барысында байқағанымыз Ертуған үшін бапкердің үдесінен шығып, ата-ананың үмітін ақтау бірінші орында. Ол қарсыластан емес, қалың елдің артқан сенімінен шыға алмай қалам ба деп қорқады. Себебі шаршы алаң шын мықтының жігері мен намызы таразыға тартылатын жер. Үлкен жауапкершілік шығар. Чемпион болғаннан кейінгі сезім қалай? Мен біріншіден енді Аллаға шүкір дегенде, бірінші Алланың қалауымен болды дегенде, екіншіден сол аяқтап достарымның, ата-анамның, бауырларымның дұға етіп, дұға тілеп, сол кісілердің арқасында қолдау сенімі, сосын осы жаттықтырушыларымның әрі сол кісілердің үмітін ақтадым деген ойдамын мен. Ең бірінші сол кісілерді ойлаймын ғой бірінші. Қалай болса да бірінші сол кісілер қанша еңбектеніп салып жатыр маған. Былай істеу керек, былай істеу керек, мына аяғымен де былай нанбар. Өз балаларымдай қарайды. Сол кісілердің бірінші ең бірінші сол кісілердің үмітін ақтасам деген ойда сондай оймен шығасың ғой бірінші. Ол бойға шыққан кезде де бірінші, ең бірінші ой сол болады. Енді бірінші соперниктен қорқу емес, сол ағайлар, сенімді ақтау, жүк кәдімгідей сол ғой ең ауыр. Еще кешкісін шығамыз, кешке дейін ол ойланып жатасың, қанша уақыт күтіп, ананы ойлайсың, мынаны ойлайсың, қалай істесем, былай істесем, анамен. Соны олмен соперникті ойлайсың, сонымен это соның арқасында жауапкершілік кәдімгідей. Бірінші бойдан қарағанда сол жауапкершілік қой ең бірінші мойында тұрған. Сол кісілердің енді үмітін ақтау керек деген қанша. Енді барлығы атса әрине үмітті ақтадың. Қаратал ауданы талантты боксшыларға кенде емес. Мұндағы жастардың боксқа деген қызығушылығы жоғары. Енді Ертуғанның толайым табысынан кейін мұндағы бокс үйірмесіне жазылатындар көбейе түседі деген үміт мол. Үштөбелік өрендер чемпион ағаларына қарап бой түзейді. Ертуған аға көп еңбек жасаған. Сонда сөйтіп мен де көп еңбек жасап Қазақстан чемпионысын болғым келеді. 10 жастан бастап айналысам бокспен, секциясымен. Өзім не өзі бокс қиын не секциясы. Әр адам оған не қатыса алмайды. Не оған өзің не жақсы денсаулығым болу керек. Дұрыс тамақ ішу керек. Кәне қолдарын істеп, қолдарын көтеріп, стойкаларын жасап. Қолын көтер алдың қолын. Алды қолымен көбірек жұмыс істеп.
Кәне қолын көтер. Қатын кім сен? Ел келді. Ел келді? Қанша болды бұл спайналық шығында? 4 жыл. 4 жыл болын? Маладес. Кәне қолдарын көтеріп, орын. Е, жақсы болған екен. Ау. Ерекшелер өз бойы ұзын екен, салмағы жоғары. Тияз болады сияқты сол. Қазақстанда тияз жазып қойған? Иә, сол тияз жазып Қазақстанда. Общий енді айтақсақ бір 70-80 бала бар. Енді мына пандемия кезінде кішкене азырып қалды. Көбісі қорқады жіберуге нетеді. Енді қазір жаңа жылдан кейін Құдай берсе бәрі ашылса, бәрі жақсы болып орнына келеді деп отырмыз. Неше топ сонда үлкен кіші деп бөліне ма? Енді бізде үш жаттықтырушы бар. Айдос Жаңғылбаев, Жасұлан Төлендиев, өзім. Үшеуімізде үш топ бар. Мен енді жаңа жылдан кейін мен еще ШВСМ-да Талдықорғанда тұрамын. 05-те ана ертуғандармен. Қалған кіммен Жасұлан мен Айдос істейтін осы жерде жас балалармен. Ол бокс үйірмесіне алғаш 12 жасында келді. Бапкерлері сол кезде нәзік баланың бойынан ерекше бір қасиетті байқай қойған жоқ. Алайда уақыт өте өзгелерден даралығы таныла бастаған. Чемпионның басты қасиетінің бірі еңбекқорлығы дейді мамандар. Ол үшін бұл спорт түрі бастапқыда қиын болыпты. Бірақ күнделікті жаттығудағы талпынысымен тәртібінің арқасында алдыңғы қатарға шыға берді. Біз осы балалар сияқты жүрген, несі жақсы болатын жаңағы. Функционал кісі дей ма, ол дайындығы өзінің несі болады, өзінің адамның болады ғой. Кішкене біз оны қостық, неттік. Оны басында жарысқа барып жүргенде бұл несі ылғи жүрегі жаңағы құсып нететін. Мен сонда сондай бір ерекшелігі. Иә, оны ұрсатынмын. Әй, сенден боксер болмайды деп ылғи ұрсатынмын. Сонан кейін бұл сонан кейін жарысқа келемін де мен ойлаймын ғой, ананы алып тастаймын ғой, мына балам ауырып тұр десем уже ана жақты жүгіріп жүреді уже. Нет, сол жарыста чемпион болып қайтып келеміз. Ылғи сол бір екі жарыс солай болған деймін. Барып бара жатқанда құсып, мен айтамын, аяқ қойшы. Жолда құсады, ана автобус па, машина болсын ба, соның бәріне мүмкін бір екі жарыс болды. Аяқ қой, мына боксер сенен шықпайды деп ұрсатын мені сол кезде. Енді өзінің бұл бала сразу енді күшті болған жоқ. Бұл балалар оның қасында көмекте жаңағы Мирас бар, Мақашбаев бар, бәрі қасында жүріп, бұдар да көмек болды. Бұдардан бірінші таяқ жеп, как енді заң бойынша солай ғой. Содан кейін адам ойланады ғой, неге мен таяқ жеймін, мен неге, мен де ұрсам. Сонымен бәрі қосылып чемпион шығады. Иә, осы мені ойлау. Неше жасында келді Ертуған? Спортта болсын, басқада болсын, осыншама пайызы еңбек, осыншама пайыз талант деп. Дәл осы Ертуғанға келген кезде еңбекпенен осы таланттың ара қатынасын қалай бөлер едіңіз? Қанша пайыз талант, қанша пайыз еңбектің арқасында Ертуған чемпионы болды? Менің өзімнің нем бұл? 90 бұл еңбек бұнікі. 90% еңбектің арқасы. Еңбек болып тұр. Оны 10% бұл талантта жоқ па да? Жаңа еңбек пен талант соның кейін шықты. Біздің кейіпкеріміздің бойында бокста маңызы зор тағы бір ерекшелік бар. Ертуған үш раунд бойы бір қалыпты мәнерде шаршамай өнер көрсете алады. Мүлде шаршамайды деген әрине қисынсыз болар. Кей боксшылар күшін бірден сарқып ентігіп қалса, енді бірі жекпе-жек соңына дейін бірдеммен жұдырықтасады. Мамандардың айтуынша, Қазақстан біріншілігінің жеңімпазы міне осындай қасиетке ие. Әр баланың өзінің ерекшесі болады. Біреу жаңағы техника, біреу жаңағы силовой дейді, физический. Енді Ертуғанның ерекшесі темп. Темп деген ол бала боксшы бірінші раундтан үшінші раундқа бір немен темппен бокстасып шығатын. Шаршамай. Сондай ерекшелігі Ертуғанның. Ертуған, жастардың арасында сені бір өзің ең болып еді ғой, кличкең қандай еді? Темпо деп айтады. Темпо дейді, темпо. Темпо деген. Иә, сол енді ол айтып отырмын. Енді біздің Қазақстанда 100% болса, 10% наверно бізде темпо деген, темп деген сөз. Соны Ертуғанның міне ерекшелігі болғанда бірінші раунд қалай бастап, соға бөді. Міне, 3-4 удар. 4 удар. О, кет қап қайтан. О, то дұрыс, дұрыс. О, кет қап қайтан. 3-4 удар. Енді екі бақа, ой, соқ қос. О, қайтан кет қап. О, міне осындай. Кет қап, кет қап. И қайтан баса міне.
О, кет қап. Тағы жүре береді. А, саған жүрдің ба, сағандағы? О, қайт, кет қап, кет қап. А, ой, кет қапты мінің. Балар, көріндер ма? Кет баратса да да, қашып баратса да, удармен кету керек. Біліндер ма? Түсіндер ма? Удармен. Алға жүрді ма? Жүгіреді ма саған? Жүгірсе міні, қараңдар. А, артқа, о, кет қап міні. О, бұл шетке біліндер ма? Былай, босқадан босқа кетпей. Удармен кету керек, удармен. Түсіндер ма? Міні, сонда ғана болады бәрі. Ішкім сендерден тура сендер сияқты балаларым. Міне, ер туғанда тура сендер сияқты, ертең жарыста да сол болады. Ол ел біріншілігінде 63 келіде кіл мықтылармен сынға түсті. Арасында Астана Арландар қатарында талай маусым өнер көрсеткен Зәкір Сафиулин сынды қарсыластары болды. Тіпті жартылай финалға бас бармағын жарақаттап шықса да, финалда жалғыз қолымен ақ жұдықтасып шықты. Осындайда ойға бұйырған кетпейді дейтін тәмсіл келеді. Бәрі қиын болды негізі. Бірақ ең қиыны сол четвертьфиналда екінші раундта қолым сындырып алдым да. Сөйтіп істеп шығып. Мына міне жарақат алды. Тарс барысында. Содан кейін ойладым мен. Шықпай шығарым, шықсам уже сып кетті де, сынған білмедім мен. Бірінші шығып кетті деп ойлап, барып рапаға барып салдырып алып, үйге келіп, мынандай бір жұмыртқаны алып жағу керек, соны сүйту керек деп айтты. Сон барып үйге барып мен жасап, сон бір ертең таңертең уже қайтадан бір жазылып кететін сияқты. Ертең жекпе-жек уже үміт сонда жасап жатып таңертең сосын салмақ өлшеуге тұрып қолыма қарақ басам одан әрі сынып кеткен екен де сосын ойладым өзіме күмәнденіп қалдым мен қазір шыға аламын ба екен ұта аламын ба қалай болады екен деп сосын алланың қалауымен айтып дұға тілеп сонымен дұғамен айту қолым түске дейін андай мына дәрілер жақты сонымен айту түске дейін уже бойға дейін уже жақсы болып кетті қолым қолдан келгенше істеп ұтып шықты одан кейін финалға шығайын десем финалда дағы қарсыласым травма алып ол да көмек болды да бірақ оған да дайын болғанмын ол бойға да дайындалып уже шынымен де халық даналығы бар тәмсілі иә таудай талап бергенше бармақтай бақ бер деген шынымен де сол ел чемпионаты кезінде шымкентте өткен бақтың бір үлкен адам тағдырында тағдыр шешті сондай әсері болатынын байқадық финалда қарсылас шықпай қалды бірақ шыққан кезде де біз дайын болғанбыз иә дайын болып қолымды одан сайын дәрілер жағып сосын теповать етіп андай лейкопластырьмен қатты тартып сол кезде қолым сезілмей қалды да ауырған ертуған футбол ойнағанды жақсы көреді бокстан бос кезде достарымен командаластарымен жиналып доп теуіп тұратын дәстүрлері бар боксшы болмағанда футболды таңдар едім дейді ол осы бокстан келген кезде жарыстардан кейін демалыс кездерде өзі игровой жасап ағайлармен балалармен өзі ұнаған ойнаған ұнайды өзі бір лез осы бір жарыстан кейін барып бір жарысқа қатысып футболдан сөйтіп аяғым сындырып бір жарыстарға бара алмай бір жылдай демалғанмын футболдың кесірі ма кесірінен иә бірақ сонда да футбол білмеймін қайтқандай былай айтуға бола ма ертуған боксер болмағанда футболшы болып кетер ме едің иә өзім қызығамын сонда бала кезден иә бала кезден бокстан ел чемпионыменен бірге доп тебейік футбол ойнайық футбол ойнайық тұрыңыздар счет 2-0 есебімен жеңіп жатырық енді немен айналыссың да жеңіске жету керек соған ұмтылу керек осы үштөбе қаласында туып өскем енді осы көшелермен бұрын тренировкаға бардым осы жерде ойнадық өстік енді қазір осы апатамның қолында тұрамын осы жерде туып өскен жерім осы үйде осы үй ондай болса биылғы ел біріншілігінде ел чемпионы қазақстан чемпионы атанып алматы облысының намысын абыроймен қорғаған ертуғанның үйін көрейік апасымен танысайық бізбен бірге болыңыздар үштөбелік спортшы қарындасы ардан екеуі кішкентайынан ата апасы қабидолламен күлшаттың қолында тұңғыш немересі болғасын ертуған қос қарияға да өте ыстық әуелде таңдауына қарсы болған апасы қазір оның нөмірі бірінші жанкүйеріне айналған немересі бокс бәйгесіне түскенде үйде отырып тақым қысатын қолдайтын қамқоршысы да осы күлшат апасы
кішкентайымнан өзім аялап өсірдім, кішкентайымнан бақтым ғой. Өзім қолымды өсті, әкешелдері бар, бірақ бөлек тұрады. Менің қолымды өсті. Атасы мен екеуміз қуанып отырамыз, әр бір-бір жарыстарға барғанда. Енді бұл боксты мен өзім онша жақтырмаймын да, бірақ баланы талғамы сол болды ғой. Енді қайтып қарсы шығасың. Соны тілеуін тілеп отырамын да. Көзіме синяк болған кезде апам айтып жылайды, жылап алдымнан. Қойшы осы боксты деп. Бірақ енді апа жақса бәрі, ауырмайшы қай жерім дұрыс деп. Етесің айтып, бірақ сонда да кейті өнеді. Уайымды айтты. Оғи айтып отырады, қойшы осын деп. Бірақ енді шынымен үйтіп айтқанмен, бірақ енді етеді олар, дұға жасап өздері қолдап арқасын. Сол кісілердің арқасы осылай жеткенме, осылай мен жеткізген апа мен атама. Өкінші көрей, атам көр алмады осы жаздың күні өмірден өтіп кетті. Бірақ апам қолдап, апам көріп отырды. Чемпион болғанды. Біздің чемпион нағыз сегіз қырлы бір сырлы жігіт болып шықты. Етуғанның гитарамен ән айтатын өнері бар екен. Назарларыңызға ұсындық. Достар жайлы. Ашық аспан айдың жүзі жымыңдайды. Сол баяғы ашық аспан ақайның қасында. Сені күтіп тұрмын мен, сен әлі жоқсың. Сенде бір күн келерсің, менің жан досым. Сыңғырлаған шөлдегі жалғыз бұлақтай. Анасынан айрылған ақмарал баласындай. Менің жан досым. Ол қойды ма алдына мақсат, соған жету керек, соған талпынады да тырысады. Мақсат қойды ма алдына, соған жұмыс жасайды да, соған жету үшін. Сол ең бірінші қасиеттерінің бірі. Қашан жарыстарда, нелерде сол үшін ниет отырамыз, жанкүйер болып отырамыз. Бокстарын көресіңдер ме? Бокстарын көреміз. Ертуғанның боксы бар, Ертанов Мирас деген бар. Сол бәріміз бір сыныпта оқығанбыз. Екеуінде нелерін, бойларын тамашалаймыз. Оның бокстағы бірінші мақсаты орындалды. Енді Азия және әлем чемпионаттары бар. Ал одан кейінгісі әрине әрбір спортшыға арман болған олимпиада ойындары. Ертуған әуесқой бокстағы жоспарларынан кейін кәсіпқой бокста да бақсына көруді ойлайды. Күштөбелік шеберге қайда жүрсең де сәттілік дейміз. Уақыттарыңызды денсаулықтарыңызға арнаңыздар, спортпен айналысыңыздар. Өйткені тәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жол қанша.